Азербайджан мен Армения арасындағы шиеленіс қайта өршіген соң мәселеге әлемді қауымдастық араласып, тараптар кешелі бері қарулы қақтығысты тоқтатты. Естеріңізге салайын, шекаралық аймақта болған атыс кезінде Армения 105, Азербайджан 50-ден аса азаматынан айырылды. Қазір олары марқұмдарды жер қойнына тапсырып жатыр. Екі жыл бұрын Таулы Қарабақтағы оқиғадан соң қайта басталған шиеленіс кезінде тараптар тағы да бір-бірін айыптады. Әзербайжандардың айтуынша, бұл арандату мақсатында жасалған әрекет, ал армяндар болса, оларды әскери техникаларының барлығын пайдаланып азаматтық инфрақұрылымдарды атқылады. Біраз үйді жағып жіберді деп айыптайды. Бакудегі билік оның барлығын жоққа шығарып отыр. Айта кету керек, апта басында Армения премьер-министрі Ресейден ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы және ұлттар ұйымынан көмек сұраған. Бүгін Еревандағы халық тағы да билікке қарсы шығып, Пашинянды сатқын деп айыптап, оның отставкаға кетуін талап етті.